Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Бүгінгі подкасттың тақырыбы қонақ күту дәстүрі. Бүгін бізбен бірге қазақ тілі мұғалімі Ералы ағай отыр. Сәлеметсіздер ме? Ералы ағай, қазақ халқы қонақты қалай күтеді? Подкастты осыдан бастайық. Қазақтар үшін қонақ құрметті адам. Үйге қонақ келсе, үй иесі қуанады. Олар дастархан жаяды, ең дәмді тағамдарын қояды. Қазақ халқы өте қонақжай халық. Иә, дастарханда көбіне бауырсақ, қымыз, ет тағамдары болады. Көбіне қазақ отбасылары қонаққа арнайы бешбармақ пісіреді. Дұрыс айтасыз. Сонымен қатар, қонаққа төрден орын береді. Төр ең сыйлы орын. Бұл құрметтің белгісі. Төр деп біздер есікке қарама-қарсы орынды айтамыз. Тамаша, ал егер үйге күтпеген қонақ келсе ше? Қазақта құдайы қонақ деген сөз бар. Егер адам айтпай келсе, оны жылы қарсы аламыз. Себебі қонақты ренжітуге болмайды. Қонақты ренжіту, құдайды ренжіту. Сіздің үйіңізде қонаққа қалай дайындалады? Сол жайлы айтып бере аласыз ба? Біріншіден, үйді таза етіп жинаймыз. Сосын анам тәттілер пісіреді, әжем бауырсақ дайындайды, жеңгелерім дастархан жаяды. Мен қонақтарды күтіп алып, қолдарына су құямын. Мықты, біз де осылай дайындаламыз. Әркімнің өз жұмысы болады. Тіпті атам да пияз, картоп тазалап көмектеседі. Осы ай Рамазан айы ғой. Рамазанда қонақ күту қалай болады? Айырмашылығы бар ма? Осы жайлы айтып беріңізші. Рамазан айында мұсылмандар ораза ұстайды. Кешке ауызашар жасайды. Ауызашарға туыстарды, көршілерді, достарды шақырады. Дастарханда жеңіл тамақтар, құрма, су, бауырсақ болады. Яғни ауызашар да адамдарды біріктіреді ғой? Әрине, ауызашарда адамдар бірге отырып дұға жасайды, жақсы тілектер айтады. Бұл бірлік пен сыйластықтың белгісі. Өте қызық. Бірер күннен соң алғыс айту күні болады. Бұл күн қонақжайлықпен байланысты ма? Иә, 1 наурыз алғыс айту күні, яғни рахмет айту күні. Бұл күні адамдар бір-біріне рахмет айтады. Қонақ келсе, құт келеді дейді. Осымен бүгінгі подкастымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар.